ғажайып әлемге саяхатқа барамыз. 15-ші Балдәурен балабақшасының музыка жетекшісі Гүлнар Кеңшілікқызының. Менің қасымда балапан тобының тәрбиеленушісі, таныс болыңыздар. Сәлем балалар, мен Қайрат қызы Шахризадам. Мен 5 жастамын. Мен тыңдауға дайынмын. Керемет. Шахризада, осы сен ою дегенді білесің бе? Иә, білемін. Ол киімге, кілемге болады. Жарайсың. Жалғыз киімде кілемде емес, ол қазақ халқының бүкіл тұрмыс тіршілігіне жарайтын ұйымдардың барлығында болатын. Артымызда кілемшеде, және алдымызда. Алдымызға қарасаң, біздің алдымызда көптеген оюдың түрлері бар. Көріп отырсың ба? Иә. Ол неге ұқсайды өзі? Суретке ұқсайды. Дұрыс айтасың, ою әдемі өрнектелген суреттерге ұқсайды екен. Мынау қошқар мүйіз оюы, мынау құс қанаты оюы. Алдымызда және мынау толқын оюы бар екен, иә? Мынаны білесің бе? Ол тұрмаша. Саған қай ою ұнайды? Маған қошқар мүйіз ұнайды, ол бұралған сияқты. Дұрыс айтасың, осы қошқар мүйізі қазақта кең тараған ою. Мысалы, сынық мүйіз, қос мүйіз, неке толқынында мүйізге ұқсайтын оюдың көптеген түрлері бар екен. Ал енді, Шахризат, әуен деген не? Білесің бе? Иә, әуен музыка. Өте дұрыс. Шахризат, әуен дыбыстардың әдемі рет екен. Мысалы, баяу әуенді жай музыкаларда тыңдаймыз, иә? Тыныштандырады. Ал тез әуенге билегіміз келеді, көңілді әуендер, иә? Саған қандай музыка ұнайды? Иә, маған көңілді музыка қатты жақсы көрем. Мен биледім, секіріп билегім келеді. Дәл солай жарайды екенсіңдер. Енді Шахризат, қарашы, осы ою мен музыканың бір-біріне ұқсай ма? Иә, ұқсайды. Екеуі де әдемі. Дәл солай. Ою да қайталанып келеді екен, ал музыка да бір-бірімен қайталанып келетін, екеуі бір-біріне ұқсас екен. Сонда музыкада ою сияқты ма? Иә, әрине, музыка көзге көрінбегенмен дыбыс арқылы естиміз, ал оюды дыбыспен де салынған ою деп айтады екенбіз. Шахризат, қазір екеуміз ойын ойнаймыз ба? Иә. Олай біз ырғақ ойынын ойнаймыз. Мен ырғақты қағам, ал сен қайталайсың, жарай ма? Бұл музыканы тыңдап отырып. Шахризат. Керемет, жарайсың. Шахризат, қазір енді дәл осы музыкаға мына оюлар арқылы қимыл жасаймыз. Бір-біріне ұқсай ма екен қарап отырамыз, иә? Қошқар мүйізге былай қимыл жасаймыз, ал мынау ою иірім оюы. Қандай ой? Иірім ою. Иірімді былай жасаймыз. Иірім кетпес, иә? Ал мынаны қошқар мүйізді былай жасаймыз. Дұрыс айтасың. Ал музыка қосам кетті. Балалар, музыка тыңдағанда оны көзге оюды елестетіп көріңдер. Ал оюға қарағанда оның әуені бар деп ойлаңдар. Сонымен Шахризат, біздің саған сұхбатымыз ұнады ма? Иә, ұнады. Тағы да подкаст жасаймыз ба? Әрине, алдымызда біздің енді ою өрнектер мен музыкалық аспаптар туралы сұхбат жүргіземіз. Сау болыңдар балалар.